Жұқпалы індетке қарсы препараттар Жамбыл облысында шығарылады. Жаһанды жайлаған коронавирустан бастап туберкулез, бруцеллез және тері ауруларын емдейтін препараттар мен төрт түлікке тиетін кеселге қарсы вакциналарда шығарылмақ. Биофармацевтикалық зауытты іске қосу наурызға жоспарланып отыр. Жоба халықаралық стандартқа сай. Қазір қазақстандық трансформатор, сорғы станциялары және хлорлау мен энергетикалық нысандардың құрылысы аяқталған. Жада сіздердің жалақыларыңызға байланысты сұрақты да жаңа көтердік осы жерде. Оны қазір бір айдың ішінде шешім шығады. Басшыларымыз айтып отыр, консультант оны күні-түні жұмыс істеп жатырмыз деп. Енді сол енді оңай еңбек емес. Соны енді ары қарай да шыдап бірге жұмыс жасауымыз керек қой деп ойлаймыз. Кезекті нысан биологиялық қауіпсіздік мәселелері институты 62 жылдық тарихы бар. Ғылыми мекеменің басшысы Күнсұлу Закария вице-премьерге COVID-19 вакцинасын әзірлеудегі зерттеу нәтижесін баяндады. Жасап жатқан еңбектеріміз елге халыққа керек. Бүгінде ашып айтқанда күн тәртібінде тұрған бірінші сұрақ деп айтсам артық емес қой деп ойлаймын. Мұндағы қызметкерлер үшін 60 пәтерлі көпқабатты үй салынуда. Құрылыс қарқынды, шілдеде 3 ай пайдалануға беріледі. Тағы спорт және акт залда қоса қарастырылған. Үкімет өкілдері Отар ауылына да ат басын бұрды. Халықтың қалауы бойынша салынған спорттық сауықтыру кешені мен жаңа автоматтандырылған газ тарту станциясын көрді.